Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Бекзет. Иә, бүгін деген біз, короче, осындай ютубқа салған болатынбыз. Өзіме салған, бірақ үшін сіздермен бірге салатын боламын. Мен осындай ауыл салған болатынмын. Иә, міне, осындай әп әдемі. Енді ішіне кіріп, короче, сіздермен бірге үй салатын боламыз. Кешіріңіздер, достар, көп видео түсірмегеніме. Менің қолым босамай жүр вообще, сабақ, сабақ қой, достар. Енді кездерде түсіре аламын, мен қолым кездерде ғана жетеді да. Енді бастайық. Бірінші, міне, мына жерде де кухня болады, мына жерге зал болады да, ал мына жерде сол дәретхана ғой, біліп тұрған шығарсыздар. Оны жауып болмай ма? Ой, иә, бәсе. Міне, мына енді бірінші біз мына залды бірінші жасап тастайық. Бізге телевизор керек, сосын свет керек и диван қайда? Диван, диван қайда, қайда, қайда? Шкаф керек. Сосын и қазір қойып тастайық и сосын алатын боламыз, достар. Әйтпесе мына жерде бала керек болып тұр. Ал кеттік, мына жерге қоя салайық бұл жерде, өйткені бұл шкаф, короче, кухняға жарасады да. Ал енді мына жерге телевизор қойып қояйық. Опа, о, нормально. Мә, бір қып қызыл таулардың түрі болып тұр ғой, достар. Қызыл тауды көргендер лайк басып кетіңіздер. Мына қызыл тауды мен көрмеппін, мына вообще телевизордан көрініп тұр ғой. Иә, ё-моё. Мына жерге бірінші біз диван қойып тастайық, әйтпесе міне осылай қоймасақ, әйтпесе ол деген қисақ бисақ болып қалады. Нормально тұра берсін, шіле қатты қисық емес. Ал енді біз мына жерге пеш қою қажет деу. Қайда пеш? А, иә, міне тұр. Ал енді мына жерге қойып қояйық. О, нормально. Енді біз бір енді кухняға істеп тастайық бірінші бізге. А, иә, бірінші компьютер істеу қажет, достар. Айтпақшыдай, компьютер мына жерге бір тал, мына жерге бір тал, өйткені тағы қонақ келіп қалуға мүмкін. И екі орындық, екі компьютер керек болады, достар. Мына жерге бір орындық, мына жерге бір орындық қойып қояйық. Нормально. Ал енді кухняны істей берейік. Бұл жерге бірінші бізге қайда, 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 қайда пеш керек бізге? Қайда пеш, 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 пеш? Мына пісіретін енді пеш керек болды. Ал енді мынау жай зат қояды оған әйтеуір. Қол жуғыш қойылса, ол абасы. Кеттік, енді қойып шығайық. Мына жерге бір тал, мына жерге тағы, ай, мына жерге, мына жерге. Жазбайды екен, достар, мынау. Болмайды, қой, қойылма. Ал енді мына жерге біз пешті қойып қояйық, кәдімгі шын өмірдегі. Әйтпесе ана жерге қояйық десек, ана жерге құлап кетеді, сондықтан жер жараспайды. Мына сындырып тастайық. Болмайды, болмайды. Тұра берсінші, достар, солай. Енді бізге пеш керек болды. Мына жерге қояйық. Енді үстіне тамақ пісіретінді қоя салайық. О, бәсе. Ал мына жерге, короче, мынандай керек, достар, өйткені мында, короче, нан пісіреді да, достар. Достар, видео ұнап жатса, лайк басып кетіңіздер, комментарияға жазып кетіңіз, тіркеліп кетіңіздер, достар. Сіздер де осындай, короче, ютуб хаус салған болатындар, онда комментарияға жазып кетіңіздер. Біз мына жерге картинка қоятын боламыз. Жоқ, жараспайды, жараспайды, жоқ. О, нормально. О, достар, біз уже, короче, мына жерге шкаф қояйық и сосын кухнямыз бітетін болады да. Мына жерге бір тал, мына жерге, мына жерге, енді мына жерге и мына жерге. Болды, нормально. Енді бізге енді короче, дәретхана істеу қажет. И дәретханадан кейін уже бітейін деп қалды ғой, уже аз ақ. Қазір мына жерге қайда, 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 қайда? Мынандай керек. Ей, қол жуатын. А, болды, бәрі бітті. Мына жерге қойып тастайық. Ойбай, мына жерге қойып тастадым. Е, тоқта, е, болмайды. Не болып кетті мынау? Бай, қазір, достар, мен бұл, короче, екінші этажда бұл видеоды салмаймын, короче, өткен деген қол жетіспей жатыр. Короче, енді әйтеуір кей жерде қолым босағанда істейтін боламын енді. Ойбай, мына жерге қойып кеттім ғой, болмайды. Міне, осындай. Не, достар, уже бітірдік біз. Қазір күнді өзгертіп тастайық, әйтпесе түн болып кетіпті. Кеттік, қояйық, нормально. Ал енді, достар, уже біздің видеомыз бітті, короче, бітейін деді. Міне, осындай әп әдемі видео шықты. Видео ұнаса, лайк басып, комментарийға жазып кетіңіздер. Сау болыңыз.